Өңір тәртіп сақшылары жалған ақпарат тарататын жандармен күрес жұмыстарын күшейтті. Мамандар соңғы тәуліктің өзінде облысымызда өтірік ақпар жолдаудың екі фактісін тіркепті. Заң бұзушылықтың біріншісі Петропавлда, ал екіншісі Тайынша ауданында орын алған. Жақында облыс тұрғыны әлеуметтік желіде Петропавлда қауіпті індеттің екі фактісі тіркелді және алдағы уақытта шаһар карантинге жабылады деген екен. Екінші жайтта осыған ұқсайды оқиғаға 39 жастағы нәзік жандының қатысы бар. Ол WhatsApp арқылы достарының чатына Тайынша қаласында коронавирус анықталды деп аудио хабарлама жіберген. Бұл мәлімет тез тарап тұрғындар арасында дүрбелең туғызған көрінеді. Жалған ақпарат таратқан екеуі де полицейлердің құрығына түсті. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Приношу свои извинения ему и его семье за распространение неподтвержденной информации. Хотела предостеречь всех тайншинцев. Также на своем горьком опыте хочу предостеречь всех от моих ошибок. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабымен жалған ақпарат таратқаны үшін бас бостандығынан айыруға дейін жауапкершілік көзделген. Егер бұл төтенше жағдай кезінде орын алса, онда 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу немесе сол мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза қолданылады.